Францияда Жібек жол 2018 форумы өтті. Бір белдеу, бір жол жаһандық тұрақты дамуға жәрдемдесу тақырыбына арналған әлемдік жиында қатысушылар экономика мен ғылыми-техникалық революцияның тұрақты дамуын талқылады. Қазақстан президент қоржанындағы әлемдік экономика және саясат институтының сарапшылары елбасының ой тұжырымдарын шетелдік аудиторияға жеткізді. Жаһанның саха саясаткерлері бас қосқан алқалы жиын бұған дейін Стамбул, Мадрид және Варшавада өткен еді. Осы жылдар бойы форумға үкіметтердің, халықаралық ұйымдардың, талдау орталықтарының, академиялық мекемелердің және трансұлттық компаниялардың жүздеген өкілдері қатысып, өзекті мәселелер талқылаған. Ұйымдастырушылар Қытайдың мемлекеттік кеңесінің даму зерттеу орталығы мен Біріккен ұлттар ұйымы. Өзінің CCTV-ге берген сұхбатында Қазақ президенті Қытаймен ынтымақтастықтың маңыздылығы туралы айта келе, баламалы энергия көздерін бірлесіп игерудің зор әлеуетін көретінін және осы орайда аспан асты елінің технологиялары мен тәжірибесі Қазақстанға пайдалы болатынын атап өткен еді. Бұл аталған шаралардың басты мақсаты бүгінгі әлемдік экономикада туындап отырған өте күрделі жағдайға бірлесіп жауап, бір шешім ойлап табу, себебі қазіргі таңда орын алып отырған сауда соғыстары мен шектеулер ұлғая беретін болса, онда ертеңгі күнгі әлемдік экономиканың дамуы үлкен сұрақтың астында қалып отыр.